Сәлеметсіздер балалар, бұл видеода 9-шы сынып 06 010-шы есептерді қарастырамыз. Лайк басып комментарий жазыңыздар. Ал ендеше бастайық. Ең алғашқы қарастыратын есебіміз 06-шы есеп. Вьет теоремасы бойынша төменде квадрат теңдеулерінің түбірлерін анықтаңдар. Біріншісін мысалға алдым. X квадрат минус 5x плюс 6 тең 0. Бұл жерде былай істейміз. X1 мен X2-ні табамыз, яғни квадрат теңдеу екі жауабы болады. Сол екі жауаптың бір-біріне көбейткен кезде, яғни x1 көбейту x2 тең 6 шығу керек. Мына жерде теңдеудегі 6-ны көріп тұрсыңдар ма? X2 келесі x-тің жанында тұрған -5-ті көріп тұрсыңдар ма? -5. Соған қарама-қарсы 5 шығу керек, егер де x1 мен x2-ні қосқан кезде. Вьет теоремасы деген осы. В общем айтқанда, x1 мен x2-ні табу керек, x1 көбейту x2 6 болу керек, x1 плюс x2 тең 5 болу керек. Бұл бізде 3 пен 2 деген жауап. 3-ке 2-ні көбейтсе 6, 3-ке 2-ні қосса 5. Біздің вьет теоремасын қанағаттандырып тұр. Жауаптары осы екеуі болады. Келесі кезекте 0-де 7-ші тапсырма теңсіздікті графиктік тәсілмен шешіндер. Графиктік тәсілмен шешеміз. Біріншісін қарастырамыз. X квадрат минус 3x минус 4 кіші 0. Так, бұл графиктік тәсіл дегеніміз бірінші 0-лерін тауып аламыз, яғни 0-ге теңестіріп теңдеуді шешеміз. Жаңағы вьет теоремасы бойынша x1 мен x2-ні көбейткенде минус 4 шығу керек, x1 мен x2-ні қосқан кезде 3 шығу керек, минус 3-ке қарама-қарсы 3 шығу керек. Бізде 4 пен минус 1 болады. 4-ке минус 1-ді көбейтсе минус 4, ал x 4-ке минус 1-ді қосса минус 3, 3 шығады. 4-ке минус 1-ді қосса 3 шығады. Значит, 0-лері минус 4 пен 3. Ол 4 пен минус 1-ді былай нүктелерде табамыз x-тің бойында, и x квадраттың алды плюс болса біздің параболаның тармақтары жоғары бағытталады, и кіші деп тұрса бізде минус, міне, парабола x-тен жоғары жағы плюс деп белгіленеді, ал төмен жағы минус деп белгіленеді. Кіші болса сол минус аралықты белгілейміз. Бұл біздің жағдайда минус 1 мен 4-тің арасы. Жауабы минус 1 мен 4-тің арасы болады. Келесі кезекте 0-де 8-ші тапсырма теңсіздікті екі тәсілмен шешіңдер. Екі тәсілмен шешесіңдер. Жаңа вьет теоремасы бойынша біз жерде x квадраттың алдында сан бар екен, мен екіншісін қарастырыппын дәл бұл осы жерде. Вот, сонда бізде x-тің квадраты 6x-тің квадраты минус 7x плюс 2 үлкен 0-ден дискриминант тапқан кезде 1, x1 мен x2-ні табамыз, 3-тен 2 мен 0.5. X квадраттың алдында плюс таңба, яғни параболаның тармақтары жоғары қарай бағытталады, және де жоғары x-тен жоғары жағы плюс, асты минус болып белгіленеді. Сонда үлкен деп тұрса, яғни теңсіздікке қараймыз, плюс жағын белгілейміз. Яғни жауабы минус шексіздіктен 0.5-ке шейін, сосын 3-тен 2-ден плюс шексіздікке шейін болады екен. 0-де 9-шы есепте теңсіздіктер берген, 4 теңсіздік берген. Теңсіздіктерін қанағаттандыратын барлық бүтін сандарды анықтаңдар дейді. Теңсіздікті шешеміз. 6x минус x квадрат үлкен 0-ден, x-ті жақшаның сыртына шығарып жібереміз. X көбейту 6 минус x үлкен 0-ден, x тең 0, x тең 6 деген екі нүкте шығады. Осы екі нүктені x-тің бойында белгілейміз да. Қараңыздар, x квадраттың алдындағы таңба минус, поэтому бізде параболаның тармақтары төмен қарай бағытталады. Яғни төмен жағы минус, жоғары жағы плюс болып белгіленеді. Үлкен деп тұрса плюс жақты белгілейміз. Плюс болып тұрған аралықты, яғни 0 мен 6-ның арасындағы аралықта жауап қылып аламыз. Бірақ бізде бүтін сандарды анықтаң деген 0 мен 6 кірмейді, арасындағы бүтін сандар табамыз. Яғни біздің жауабы 1, 2, 3, 4, 5. 0 мен 6-ның өзі кірмейді, өйткені жай жақша. Келесі 0-де 10 соңғы сеп, бұл видеодағы теңсіздікті шешімдерінің жиынын анықтаңыз. Просто теңсіздікті шешу, теңдеу шешу секілді. Теңсіздікті шешеміз. X-терді бір жаққа, сандарды X-терді барлығын сол жаққа өткіземіз. Сонда бізде 4x квадрат плюс 29x минус 7 кіші 0-ден болады. Дискриминантты тапқан кезде 729, x1 мен x2-ні тапқан кезде минус 0.125, яғни 4-тен 1, сосын минус 7 болады. Екеуін x-тің бойында белгілейміз. X квадраттың алдында плюс таңбалы, одан кейін ол параболамыздың тамақтары төбеге қарай бағытталады, жоғары қарай, и жоғары жағы плюс, төмен жағы минус болып белгілейміз де, кіші тең кіші болғаннан кейін теңсіздігіміз минус аралықта жауап қылып аламыз. Біздің жағдайда минус 7 мен минус 0.125 болып табылады жауабы. Мінекей осылай. Видеоны көргендеріңе көп көп рахмет. Лайк басып комментарий жазыңыздар, достарыңызға таратыңыздар. Келесі кездескенше.